Украинада араздық пен тұрақсыздық тіпті күшейіп барады. Елді жайлаған бейберекетсіздік кесірінен мемлекет қазынасының түбі көрініп, ұлттық экономика дефолт алдында тұр. Киевтен жеткен соңғы жаңалықтарға тілшіміз тоқталады. Батыс па, шығыс па, Ресей ме, Еуропа ма деп 20 жылдан артық дауласқан, қақтығысқан Украинаға дәл қазір ыдырау қаупі төніп тұр. Ал экономика күйреуге жақын. Елдің қаржы министрлігінің мәліметіне қарағанда, Украинаға алдағы 2 жылда 35 миллиард доллар қажет екен. Оның үстіне биыл Киев 7 миллиард, келесі жылы 8 миллиард доллар қарызын қайтаруға міндетті. Сондықтан сырттан қайтсе де несие тарту керек. Халықаралық кредиторлар қол үшін созбаса, республиканың дефолтқа ұшырауы ғажап емес. На фоне эпидемии в свете экономики. Әлем экономикасы оңалу жолына оралғанда Украина құрдымға кетіп барады. Қазір дефолттың алдында тұрмыз. Жаңа үкіметке жүктелетін негізгі міндет елді күйреуден құтқару, валюта бағамын тұрақтандыру, жалақы мен зейнетақыны уақытында төлеу, инвесторлардың сенімін қайтару, жұмыс орындарын ашу. Береке бірлігі қашып, тұрақсыздық жайлаған елде бүгін мерзімінен бұрын өтетін президенттік сайлау науқаны басталды. Халық мамырдың 25-інде дауыс беруге баруы керек. Бірақ сол сайлауды өткізуге 200 миллион доллар табу дәл қазір үлкен мәселе. Себебі қазына бос тұр, зейнетақы қорларының жағдайы мүшкіл. Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты Андрей Бегенеевтің пікірінше, Украинаның бүгінгі жағдайға жетуіне биліктің өз ішіндегі ауызбірліктің де жоқтығы себепші. Менің ойымша, бұл жерде олардың басшылығы ағаттық жіберді. Президент, үкімет, парламент халықпен тұтастық таныта алмады, жан жаққа кетті. Жоғары эшелондағы дүдараздыққа қарапайым жұрт әрі қарай төзе алмады. Бар жанжал осыдан басталды. Елімізде Украина ұлтының мыңдаған өкілі тұрады. Олар да тарихи отанында болып жатқан оқиғаларға алаңдаулы. Қалай дегенмен, төңкеріс артынан бірден бейбіт өмір орнап, экономика өрлеп кетпейтіні анық. Следим за событиями в Украине. Ақпараттарға құлақ түріп, Украина жаққа елеңдеп отырамыз. Біз қақтығыстар мен күш көрсетулерге қарсымыз. Тату бейбіт елде тұрып жатқан украиндар үйлерін тастап қашуға мәжбүр болды. Алайда мұндай көтерілістер экономиканың тұралауына келіп, біраз уақытқа дейін халықтың жағдайының оңалуына кедергі болатыны тарихтан белгілі. Қостанайлық украиндар да ата жұртында тыныштық орнауына тілектес. Бүкіл әлемдік украиндықтар одағының мүшесі Анатолий Тарасенко Киевтегі жағдайдың шиеленісуіне әлеуметтік теңсіздік әсер етті деп есептейді. Я член Всесоюзной Совета украинцев. Мен бүкіл әлемдік украиндықтар одағының мүшесімін. Осы одақтың 5-ші форумында сөз алып, Қазақстанда ұлтаралық қатынас, тіл, салт дәстүр мәселесі қалай шешілетін туралы айтқанмын. Менің сөзімді бәрі қол соғып, қошеметпен қабылдады. Өз ата жұртыма да осы жақтағы тәрізді өзара келісім, татулық, тыныштық тілеймін. Украина парламенті жаңа коалициялық үкімет құру мәселесін бейсенбіде дауысқа салады. Әзірге кімнің премьер-министр болатыны және министрлік портфельдердің кімдерге қандай саяси қозғалыстарға бұйыратыны белгісіз. Арыстан Рысбек, Дәуренбек Әбдібек, Әлия Таласова, Ғабит Ұзақбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.